Құтқарушылар ауа райының күрт суытуынан көліктері сөніп далада қалып қойған 120 жолаушыны қауіпсіз жерге жеткізді. Қатты аяздан Ақмола облысының аумағында үш бірдей қалааралық бағыттағы автобустың қозғалтқышы істен шыққан. Айта кету керек, Астанадан Павлодарға бағытталған автобустың ішінде болған жолаушылардың 20-сы балалар. Ауа райын болжаушылар елімізде аязды күн райы әлі де сақталатынын ескертеді.